Нидерландыдағы Шахтер футбол клубының үздік ойыншылары командадан кету мүмкін. Себебі аяқ допшылар 2 ай ембега қалмаған. Бас жаттықтырушы Виктор Кумыковтың айтуынша, жалақы жыры мамыр айында басталыпты. Оның үстіне Еуропа лигасында өнер көрсеткен үшін берілу тиісті ақы да төленбеген. Осының салдарынан үздік ойыншылардан айырылып қалуымыз әбді мүмкін, дейді Виктор Кумыков. Айталық, биыл 10 ойыншының Шахтер футбол клубымен жасаған келісімшарт мерзімі аяқталады. Адал ақшасын ала алмай отырған аяқ допшылардың келісімді әрі қарай ұзартуы екіталай. Де тұрғанмен, клуб басшылығы ойыншыларды сабырға шақыруда. Таяу күндері қазынадан қаржы бөлінуі мүмкін екенін айтады. На сегодняшний день перед футболистами Шахтер командасының ойыншылары тамыз 42 айларының жалақысын әлі алған жоқ. Қалай облыстық бюджеттен ақша бөлінеді, сол кезде біз берешекті толық өтейміз.